Kazakstan'da tunguş rede ötkün halkıralık askeri oyundar kortunlandı. Әлемнің ұшқырлығынан 12 елдің әскерилері келіп қатысқан дүбірлі сайыста Қазақстан командасы үздік нәтиже көрсетті. Шар шеңімпаздарын қорғаныс министрі Иманғали Тасмағымбетовтің өзі марапаттады. Жамбыл облысындағы Мәтібұлақ әскери полигоны бір апта ой әлемнің ең мықты, ең епті жауынгерлерін жинап үздіктерді анықтады. Елімізде бірінші жылы өткізілген армия ойындарында қазақстандық сарбаздар озық нәтиже көрсетіп, қарулы күштердің мерейін үстем етті. Қос сайыс бойынша үздік нәтиже көрсеткен жеңімпаздар марапатталды. Сөз жоқ. Әскерлердің майданда емес, осындай жарыстарда күш сынауы бейбітшіліктің негізгі кепілдерінің бірі. Ал бейбітсүйгіш саясат біздің елбасымызбен еліміздің алғаш күнінен ұстанған басты бағыты. Халықаралық бәсеке әскери машықтың 23 түрі бойынша Ресей мен Қазақстанда қатар өтті. Ал Мәтібұлақ полигонында 12 елдің әскери қызметкерлері 2 сайыс бойынша сынға түскен. Жарыс қорытындысы бойынша артиллериялық оқ ату шеберлер сайысында Қазақстан сарбаздары 1-ші орын, ресейліктер 2-ші орын, Қытай құрамасы 3-ші орыннан көрінді. Ал мерген шебі бәсекесінде қазақстандықтар 1-ші орын, ресей мергендері 2-ші, Беларус әскерилері 3-ші нәтиже көрсетті. Біз айтамыз, спорт бейбітшіліктің кептері деп. Әскери спорт бейбітшіліктің төрінде тұрады. Себебі әрбір мемлекеттің сарбаздары өшірде бір-бірімен жеңіске сайысады, бір-бірімен танысады, бір-бірімен өздерінің шеберлігімен бөліседі. Бұл өте керекті нәрсе. Келер жылы Қазақстан халықаралық армия ойындарын жаңартылған бағдарламада өткізбек. Биыл екі түрлі бәсеке болса, 2017 жылы 6 сайыс жоспарлануда. Тіпті келер жылы әлемдік бәсекеге әскер қатарындағы қыздар да қатыса алады. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31-ші арна, Жамбыл облысы.